Сақтансаң сақтаймын, қазір автобустан түскенде де аяқты жерге аңдап басу керек. Көктайғақ белең алған уақытта жарақат алу жағдайлары жиілейді. Үшінші қалалық ауруханаға сенбіден бері тайып құлап, қолаяғын сындырып алған 130-ға жуық адам жүгінген. Тақырыпты Ақтолқын Сұлтанханқызы тарқатады. Альфия Жумабаева Петерфильд селосының тұрғыны. Екінші қалалық ауруханада фельдшер болып қызмет етеді. Нәзік жанды күн сайын Петропавлға қоғамдық көлікпен қатынайды. Күнделікті тірлікпен жұмысына бара жатқан ақ халатты жан бүгін автобустан түсе бере аяғы тайып кетіп құлап түскен. Автобустан түсе бергенімде құлап түстім. Қолым қатты ауырды. Орнымнан өздігімнен тұра алмадым. Бір жігіт көмектесті. Ауруханада жұмыс істейтіндіктен сынғанын бірден түсіндім. Шынымен жабық күйдегі сынық екен. Енді бір ай бойы гипспен жүремін. Ал Елена Кочетова болса, жарақат бөліміне ұлының құрбысын алып келіпті. Жарақат алған қыз жергілікті колледждердің бірінде оқиды. Ол да бүгін оқыс оқиғаға тап болған. Бұрымда жаяу жүргінші жолынан өте берем дегенде аяғы тайып құлаған екен. Ол бастапқыда құлағанына қатты мән бермеген екен. Анасы жақпамай жаққан, кейін ауырғаны басылмаған соң ауруханаға бармақшы болыпты. Дәрігерлер тізе буынның менискусының жарылуы деген диагноз қойды. Ана болған соң уайымдап тұрмын, мынадай көктайғақта абайлап жүру керек. Жалпы бүгінгі күні түске дейін үшінші аурухананың жарақат бөліміне келген адамдардың саны 15-ке жуықтаған. Жапа шеккендердің жастары да, алған жарақаттары да әртүрлі. Егде жастағы жандардың төртеуінің жамбасы сынған, ұйығы шыққан адамдар да келді. Ал көп кезескен жарақат түрі аяқ қолдың сынуы мен тобықтың шығуы. Келушілердің жарақаттарының деңгейлері әр түрлі. Бірінің шығып кеткен тұсын бірден орнына салуға болады, ал енді біріне ота жасауға тура келеді. Ауа райы құбылмалы. Бірде аяз күшейсе, бірде күн жылынып кетеді. Еріген қар ақыры қатып қалады. Үстіне жауған үлпілдек ағылпаны адам басып қалғанда, аяқ киімі мықты болмаса, әп-сәтте құлап жығылуы мүмкін. Көшеге құм аралас тұз себу керек. Әсіресе балаларға жолдан өтерде абай болуға жет. Қоғамдық көлік жүргізушілері жылдамдықты кішкене баяулатуларға жет. Аялдамаға тоқтаған кезде де асықпай, тұрғындар толық түсіп мінгеннен кейін ғана қозғалуы тиіс. Сенбіден бері үшінші қалалық аурухананың жарақат бөліміне 130-ға жуық адам жүгінген. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.